Білікті педагогтың міндеті білімді ұрпақ тәрбиелеу. Бұл бүгінгі күн ұстаздарының басты ұранына айналғандай. Дегенмен күнделікті смартфонға телміліп отыратын оқушының болашағы не болмақ? Зет ұрпағын тәрбиелеудегі өзекті мәселелер қандай? Үрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығы осы тақырып төңірегінде республикалық семинар өткізді. 500-ге жуық педагог қатысқан жиынға арна тілшілері де барып қайтты. Жахандану дәуірмен бірге адамзат дамуының төртінші кезеңінде дүниеге келгендерді Z-ұрпағы деп атайды. Әріп танымай жатып алдымен гаджет тілін меңгеретін балаларды оқытуда мұқият болған абзал. Мектеп пен отбасының ынтымақтастығы Z-ұрпағын тәрбиелеу. Бүгінгі семинарға да осы тақырып арқау болып отыр. Облыс орталығында өтіп жатқан жиынға 135 педагог офлайн, 300-і онлайн және 7 түрлі бағыт бойынша ата-аналар да қатысты. Білім менен тәрбие бір тұтас қой. Ажыратып, қарастыруға болмайды. Сондықтан бүгінгі күні ұлттық тәрбие, ұлттық құндылық маңызды мәселе болып отыр. Бүгінгі қонақтарымыз Алматы, Астана қаласынан келіп отыр. Жалпы барлық білім беру ұйымдары тартылып отыр облыстың. Семинарда 7 негізгі спикер баяндама оқыды. Түпкі мақсат бір – білімді шәкірт тәрбиелеу. Алматыдан келген тарихшы, психолог, балалықтан даналыққа кітабының авторы Сейілбек Мырзабайдың пікірінше, балаларға білімді ұлттық құндылығымызды дәріптей отыра беру керек. Сонда ғана саналы ұрпақ қалыптаспақ. Менің тақырым мектеп IQ және жетістік деп аталады. Енді бұл жерде менің ұсынып келіп отқан нәрсем, жалпы біз отбасы хрестоматиясы балаларға арнап кітаптар жазамыз. Ол кітаптарымыздың негізгі бағыты құндылықтарға арналады. Яғни қазақ халқының ол мың жылдық тарихынан бері сұрыпталып өтіп жатқан сұрыпталып өткен осы құндылықтарды насихаттау. Биыл осы тақырып төңірегінде педагогтар республикалық деңгейде 60-тан астам мақала жазып шығарған. Семинар соңында сол жазба жұмыстар талқыланып, тренингпен жалғасын тапты. Айнұр Досан, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.